Ұлттық банкте айтылған тақырыпты экономика айдарында жалғастырсақ, Гүлмайра, 2016 жылы Қазақстанның ішкі жалпы өнімі 1%-ға өсті, ал 2017 жылы қандай болжамдар бар? Я дұрыс айтасың, ғани, өткен жылғы өсім 1%-бен шектелген, бұл Ұлттық банк ішкі жалпы өнім 1,5-2%-ға өседі деп болжам жасап отыр. Өзге де экономикалық жаңалықтар туралы санаулы секундтардан соң. Алдымен мынадай ақпаратпен бөлісе кетейін. Елімізде айналымдағы жалған банкноттардың саны 13,15%-ға азайыпты. Ұлттық банк мамандарының айтуынша, бүгінде қолдан жасалған купюраның анықтау қиындық туғызбайды, себебі жалған банкноттардың сапасы өте төмен. Қылмыскерлер көп жағдайда қарапайым офсеттік қағаз бен түрлі түсті принтерлерді қолданады екен. Өткен жылы 928 жалған купюра анықталған. Оның 28%-ы 2000 және 1000 теңгеліктер. Арасында 5000 және 10000 теңгеліктер де бар. Ақшадағы көгершін сияқты спарк үлгісіндегі элементті қолдан жасау қиын. Түпнұсқаның түсі өзгеріп тұрса, жалған банкнотта онда әсер болмайды. Әрі көп жағдайда мынадай қорғаныш жібі және Надай спарк бояумен салынған көгершіндегі өзгеріп тұратын бояулар көріне бермейді. Сонымен қатар банкнотта бедер болады, арнайы мөрмен қойылған, оны да қолмен сезуге болады. Естеріңізге сала кетей, қылмыстық кодекстің 231-ші бабына сәйкес ақшаны қолдан жасағандар 12 жылға дейін бас бостандығынан айырылып, барлық мал-мүлкінен тәркіленеді. Жалпы банкнотты басып шығаруға кететін шығын ішкі жалпы өнімнің 1%-на тең екен. Сондықтан экономист Арман Байғанов қолма-қол ақшадан бас тартуды ұсынып отыр. Оның айтуынша, бұл бастама бюджет шығынын қысқартып, жемқорлықпен күресуге және көлеңкелі бизнесті құрықтауға сеп болады. Ал ақпараттық қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін ұлттық төлем жүйесін енгізу қажет, дейді ол. Қазақстанның шетелдегі 56 миллион доллар активіне бұғау салында, бұл туралы бүгін бас прокурордың орынбасары Алексей Кравченко мәлім етті. Бүгінде өзге елге заңсыз шығарылған қаржыны қайтарудың тиімді жолдары қарастырылған. Бұл ретте елімізге Біріккен ұлттар ұйымы сарапшылары мен ақш Израиль, Ұлыбритания және Дүниежүзілік банк мамандары қолдау көрсетеді. 186 тергеуші мен прокурорға заңсыз ақшаларды қайтарудың қыр-сыры оқытылған. Енді олар алған тәжірибесімен әріптестерімен бөліседі. Бұған қоса прокуратура активтерді қайтару тұрғысында ақпарат алмасу бойынша әлемдік желілерге қосылған. Тұтынушылардың құқықтарын қорғау комитеті ел нарығындағы саудаланатын 30 мыңға жуық азық-түліктен сынама алып, зерттеу жүргізген. Нәтижесі көңіл көншітпейді. Импорттық өнімдердің 86%-ның сапа стандартына мүлде сәйкес келмейтіндігі анықталды. Қауіпті және сапасыз азық-түліктің 52%-ы Ресейге, қалғаны Қырғызстан, Беларусь, Украина, Қытай, Түркия, Латвия, ақш, Грузия, Франция және Өзбекстан елдеріне тиесілі. Өндірушілердің 74%-ы таңбалау ережесін бұзса, 21%-ы қауіпсіздік талаптарын ескермеген, 14%-ында тауардың құрамы қаптамасындағы ақпаратқа сәйкес келмейді. Өкінішке қарай, отандық өнімдердің де олқылықтары бар, дегенмен импортталған өнім отандық, яғни жергілікті өнімге жетпейтін шығарған деп ойлаймын. Осымен экономикалық жаңалықтарды аяқтаймын, сөз тізгіні өзіңде. Гүлмайра, қызықты ақпарларыңа рахмет, біз хабарымызды жалғастырайық.